Қазақстан мен Латвия арасындағы көлік транзиттік саладағы серіктестіктің болашағы зор. Өйткені Латвия порты арқылы Қазақстан Еуропа нарығына өз тауарын еркін тасымалдау мүмкіндігіне ие болып отыр. Бұл туралы еліміздің сыртқы істер министрі Ерлан Ыдырысов Латвиялық әріптесі Эдгарс Ринкевичспен кездесуі кезінде атап өтті. Осылайша сыртқы істер министрінің Еуропа елдеріне жасаған сапары Латвия елінде түйінделді. Сапар аясында ол ел президенті Андрис Берзиншемен, парламент төрағасы Солвита Аболтиниямен кездесті. Латвия елшілерінің дәстүрлі кездесуіне қатысты. Бүгінде екі ел бірқатар келісімге қол қойған. Соның нәтижесінде Қазақстан мен Латвия арасында тікелей әуе рейсі ашылды. Балтика транзит және Балтика транзит 2 контейнерлік пойыздары іске қосылды. Туризм, ауыл шаруашылығы өнімдерін өңдеу саласында да тығыз байланыс орнады. Қос ел халықаралық ұйым шеңберінде де ынтымақтастығын нығайта түспек ниетте. Латвия Еуроодақтың белсенді мүшесі саналады. Сондықтан бұл елмен берік байланыс орнату біз үшін үлкен мүмкіндіктер ашады. Ең бастысы Латвия Қазақстан үшін әлемдік нарыққа шығатын транзиттік нүкте болып табылады. Өйткені бұл теміржол контейнерлік тасымалын ұйымдастыру бойынша Балтық аймағындағы ең тәжірибелі ел саналады. Еуроодақ пен Орта Азия елдерінің оның ішіндегі Қазақстанмен арадағы әріптестікті біз жоғары бағалаймыз. Біз қазір өңірлік қауіпсіздік, терроризм, заңсыз есірткі тасымалына қарсы бірлесіп әрекет етудеміз. Саяси, экономикалық, гуманитарлық салада да берік байланыс орнаған.